Былтыр облыс аумағында әлеуметтік экономикалық салата 263 құқық бұзушылық анықталған. Соның салдарынан 102 тұлға жауапқа тартылыпты. Ал қоғамдық жерлерде мас күйінде көлік айдап, темір жолда белгіленбеген жерден кесіп өтуге байланысты 2300-ден астам факты тіркелген. Толығырақ келесі бейнематериалда. Өңірдің көлік прокуроры Нұрболат Қатуовтың айтуынша, шойын жол бойында адам өлімінің орын алу жағдайлары азаяр емес. Мәселен, былтыр 8 азаматты пойыз қаққан. Салдарынан 3-ші сол жерде тіл тартпастан көз жұмса, 5-ші түрлі дене жарақаттарын алыпты. Мұндай қайғылы оқиғаға ұшырағандардың көбісі мас адамдар көрінеді. Осыған байланысты мамандар қазір алдын алу шараларын күшейткен. Барлық жаңағы көлік нысандарында бізбен тексерулер жүргізіледі. Тексеру болмаса сараланулар жүргізіп, бағытта да бізбен заңбұзушылықтар анықталып, уақытылы олардың барлығы жойылып отыр. Айта-айта жауыр болған мәселе жергілікті халықаралық әуежай басшылығының өз жұмысшыларына айлап жалақы төлемеуі. Осыған байланысты көлік прокурорлары өткен жылы 8 әкімшілік хаттама жазған. Нәтижесінде 100-ге жуық азаматтың 57 миллион теңге еңбекақысы төленді. Бірақ мекеменің қарызы әлі де бар. Бұл бағытта біз қолдануға болатын тиісті шараларды қарастырып жатырмыз, дейді Нұрболат Қатуов. Қанша жылдан бері осы мәселе көтеріліп келеді. Бірақ енді уақытылы жаңағы біздің тарапымыздан сол аэропорттың басшылығын тарапынан уақытылы жаңағы іс-шара көргеннің арқасында осы мәселені шешімін тауып келе жатыр. Өздеріңізге де белгілі, қазіргі уақытта жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Көлік прокуратурасының мәліметінше өткен жыл әлеуметтік экономикалық салада барлығы 263 заңбұзушылық тіркелген. Нәтижесінде 102 тұлға жауапкершілікке тартылып, 453 адамның конституциялық құқығы қорғалған. Байболат Құлтанов, Дмитрий Жолтышев, муниципалдық телеарна.